Үндістанда шай бизнесі шатқа аяқтап тұр. Өнімнің өткен жылға экспорты 8% азайған. Оған шай өсетін өлкелерде климаттың күрт өзгеруі себеп. Жергілікті мамандардың айтуынша жаңбыр бұрынғыдай бір қалыпты емес көп жауатын болған. Аптап ыстықтың беті қайтпай тұр. Салдарынан шай алқаптары орасан залал шегеді. Тақырыпты Қарагөз Тұрмағанбетқызы сабақтасын. Үндістанның атағын шығарған Ассам өлкесінде шай өсірудің кәнігі маманы болып алған тайпалар өмір сүреді. Олар жылдар бойы жүздеген плантацияларда еңбек етіп, жасыл желекке күтім жасаудың жөн жоралғысын ұрпақтан ұрпаққа мұра етіп қалдырады. Алайда соңғы кезде өмір салты мен тұрмыс қалпына кері әсерін тигізіп жатқан ауа райы өзгерісі жергілікті халықты алаңдатуда. Солтүстік Үндістан шайы мезгілдік өнім. Оны өсіріп жинап алу мерзімі бұрын 9,5 айға созылса, қазір небары 7,5 ай. Егер шай төңірегінде қылаң еткен мәселелер тез арада шешімін таппаса, 20 жылдан кейін шай өсіру мерзімі 6 айға дейін қысқарып кетуі әбден мүмкін. Сонда жұмысшыларымыз қалған жарты жылда не істейді? Ауа райының құбылмалы болуы салдарынан шай алқаптарында зиянкестер көбейіп кеткен. Сол себепті оларға қарсы қолданылатын пестицидтер мен тыңайтқыштарға жұмсалатын қаржы екі есеге ұлғайған. Сондықтан үнді шайының өз бағасы өсіп, бәсекеге қабілеттілігі төмендеді. Шамамен соңғы 7 жылда зиянкестердің көбеюімен қоса түрлі ауру тарап, адам өлімі жиілеген. Қазір мамандар заманына сай ыстыққа төзімді шай түрлерін шығармақ. Ғалымдардың еңбегі нәтижесіз емес. Алайда мұндай шайға да жауын шашын мөлшерінің қазіргідей емес мол болғаны қажет. Қарагөз Тұрмағанбетқызы, Әсем Хасенқызы.